Саламатсыздар ма, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз винегрет салатын жасаймыз. Қонақ келген кезде де тезірек дайын болатын салат түрі. Тұздалған қиярымызды төрт бұрышлеп турап аламыз. Суға піскен картошкамызды қосып, суға піскен қызылшамызды турап саламыз. Суға піскен сәбізімізді қосамыз. Горох салдым мен, азғантай ғана. Жуамыздың жартысын турап салдым. Кішкене оливковый май қостым, бір 2 қасықтай. Тұздалған огурцымыздың суын қосып, тұз, бұрыш салып, жақсылап араластырып, дастарханға ұсына берсеңіздер болады. Қонақ келген кезде тезірек дайын бола салатын салаттың бір түрі. Өте дәмді болып шықты. Ас болсын. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып қойыңыздар. Келесі видеоның шығуына мотивация болады. Ас болсын, жасап көріңіздер.